Құрметті оқушылар, келесі кезекте 7-ші тақырыптың Б тобының есептеріне байланысты мысалдар қарастыратын боламыз. Ең алдымен 7-те 7-ші жаттығудың бірінші есебін мысал ретінде қарастырайық. Бұл жерде біз теңсіздікті шешуіміз қажет. Олай болса, 7-нің минус 1-ші дәрежесі деп отырғанымыз 1 бөлінген 7-нің 1-ші дәрежесіне тең екенін жақсы білесіздер. X-тің өзін жазамыз. Азайтылған 2-нің минус 2 дәрежесі деп отырғанымыз 1 бөлінген 2-нің 2 дәрежесі, 2-нің 2 дәрежесі отырғанымыз 4-ке тең, сол үшін 1 бөлінген 4 деп жазамыз. X-ті жазып аламыз. Бұларымыз үлкен немесе тең 2 бүтін 7-ден 4-тен. Енді мына жерде азайтуды орындайтын болсақ, ортақ бөлім 28 болады. Оған 4-тен екінші бөлшегімізге 7-тен береміз. Олай болса, 28-дің өзін жазып аламыз. 4 x азайту 7x деп жазамыз алымына. Үлкен немесе тең. Егер де мына бөлшекті біз аралас бөлшекті жай бөлшек түрінде жататын болсақ, 7-ні 2-ге көбейтеміз 14, 14 4-ке қосатын болсақ, онда 18 болады. 7-тен 18-ден үлкен немесе тең деп жазып аламыз. 4x-тан 7x-ті азайтатын болсақ, минус 3x қалады. Бөлінген 28. Үлкен немесе тең 18 бөлу 7-ден. 28-ді теңсіздіктің екінші жағына көбейту қылып өткізетін болсақ, және де 7-ні де тура сол теңсіздіктің екінші жағына көбейту қылып өткізейік, онда минус 3x көбейтілген 7 үлкен немесе тең 28 көбейтілген 18-ден. Бөлініп тұрған өрнектерді теңдіктің екінші жағына көбейту қылып өткіздік. Олай болса, 3x-ті 7x-ға көбейтетін болсақ, минус 21x болады. Ал 28-ді 18-ге көбейтетін болсақ, онда 504 болады. Минус 21x үлкен немесе тең 504-тен. Онда минус таңбадан құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында минус 1-ге бөліп жібереміз. Сол кезде теңсіздіктің бағыты ауысады. Олай болса, минус 1-ге бөліп жіберсек, мына жақта 21x-тің өзі қалады. Кіші немесе тең болып теңсіздіктің бағыты ауысады. Өйткені минус санға бөлгеніміз үшін 504-тің таңбасы минус болып ауысады. Өйткені 504-ті минус 1-ге бөлсең, минус 504 болады. Сонда x кіші немесе тең 504, мына жерде 21 бөлу болып бітеді. Өйткені ол x-қа көбейтіліп тұр. X кіші немесе тең 504-ті 21-ге бөлетін болсақ, ол кезде минус 24 деген мәнді аламыз. Егер біз бұны жауапты аралық бойынша жазатын болсақ, жауабы x-тің қабылдайтын мәндері аралығы минус 24-тен кіші мәндерді қабылдайды дегенді, онда минус шексіздіктен минус 24-ке дейін деп жазаламыз. Келесі 7-те 8-ші жаттығудың бірінші есебі. Біз бұл жерде тепе-теңдікті дәлелдеуіміз қажет. Олай болса, ең алдымен барлығын бір санның дәрежесі түрінде жазып алайық. Солай есеп шығарған ыңғайлы болады. 27-нің минус 1-ші дәрежесі деп отыр. 27 деп отырғанымыз 3-тің кубы екенін жақсы білесіздер. Олай болса, 3-тің кубының минус 1-ші дәрежесі деп жазаламыз. Көбейтілген 81 деп отырған 3-тің 4-ші дәрежесін береді. Демек, 3-тің 4-ші дәрежесінің квадраты түрінде жазаламыз. Көбейтілген мына жерде жақшаны ашатын болсақ, минус 3 пен 3 көбейтіліп, 3-тің минус 9-ші дәрежесін береді. Бөлінген 81-ді тағы да 3-тің 4-ші дәрежесі деп аламыз. 3-тің 4-ші дәрежесінің жақшаны сыртында минус 3-ші дәрежесі тең болады. 9 деп отырған 3-тің квадратын береді. 3-тің квадратының 4-ші дәрежесі деп жазып алайық. Ал енді жақшаларды ашып жазатын болсақ, жақшаны ішіндегі 3-тің 3 дәрежесімен минус 1 дәрежесі көбейтіліп, 3-тің минус 3 дәрежесін береді. Көбейтілген мына жерде 4 пен 2 көбейтіліп, 3-тің 8-ші дәрежесін береді. Көбейтілген 3-тің минус 9-ші дәрежесін өзін жазып аламыз. Бөлінген 3-тің 4-ші дәрежесі көбейтілген минус 3-ші дәрежесі. Ол кезде 3-тің минус 12-ші дәрежесін береді. Тең 3-тің 2 дәрежесінің жақшаны сыртында 4-ші дәрежесі 2 мен 4 көбейтіліп 3-тің 8-ші дәрежесіне. Енді бастапқы 3 өрнек бір-біріне көбейтіліп тұр. Негіздері бірдей болып отыр. Негіздері бірдей өрнектері көбейткен кезде негізі өзгеріссіз жазылып, дәреже көрсеткіштері қосылатын. Демек, минус 3 плюс 8 плюс минус 9. Және де, мына жерде бөлінген 3-тің минус 12-ші дәрежесі болып тұр. Негіздері бірдей дәрежелерді бөлген кезде дәреже көрсеткіштері азайтылатын.
Demek 12'ni azaytu arqalı yazıp alamız. Azaytılğan minus 12 teng boladı 3'ten 8'inci derecesini özüm yazamız. Al bu yerde endi amaldarı orındaytın bolsaq, aldımen minus 3 plus 8 bu yerde plus 5 qaladı. Jaqşan aşatın bolsaq, plus 5 minus 9 minus 4 mına jerde 2 minus plus qaynalıp ketedi. Minus 4 plus 12 onda 3'ten 8'inci derecesi çıkadı. Bu yerde amaldarı orındağın kezde 8'inci derece qaldı. Teng boladı 3'ten 8'inci derecesine. Neki biz tepe teñdikti osılay dälildep şıktık. Endi 7-te 9-cı jattıguunun birinci etebi bul jerde örnektердин мандерин салыштыруубуз кажет. Ол үчүн örnekтерди кичине түрлөндүрүп жазып алайык. 128-дин минус 2-чи даражасын биз түрлөндүрүп 2-нин 7-чи даражасынын минус 2-чи даражасы деп жазып алайык. Өйткени 2-нин өз-өзүнө жетирип көбөйтсек 128 чыгат. Көбөйтүлгөн 32 деп отурганбыз 2-нин 5-чи даражасын береди. 2'nin 5-ci dərəcəsinin kubu deyip yaza alamız. Yani ikinci jaqtağı örneklerde türlendirip yazıp alayık. 6'nın 3-cü dərəcəsinin kvadratı deyip tur. Onu biz köbeytip 6'nın 6-cı dərəcəsi deyip yazıp alamız. Al mındağı 36 deyip oturganımız 6'nın kvadratını beredi. Demek bölüngen 6'nın kvadratının jaqşan sırtında 5-ci dərəcəsi deyip yazıp alamız. Endi jaqşalarda aşıp yazatın bolsaq, 2'nin 7-ci dərəcəsinin minus 2-ci dərəcəsi 2'nin minus 14-cü dərəcəsini beredi. Al 2-nin 5-ci dərəcəsinin kubu deyip oturganımız köbeytilip 2-nin 15-ci dərəcəsini beredi. Al kelesi 6-nin 6-cı dərəcəsi bölüngen mına jerde köbeytip aşatın bolsaq 6-nin 10-cı dərəcəsi boladı. Olay bolsa endi mına jerde dərəcə körsekiçlerini qosıp jazatın bolsaq minus 14 plus 15 2-nin 1 dərəcəsini beredi. Al mına jerde 6'nın 6'nın derecesi azaytılgan 6'nın 10'nci derecesi 6'nın minus 4'nci derecesini beredi. Nemese, bunu biz bulayca dolamız. 2, 1 bölüngen 6'nın 4'nci derecesi. Bu zede arayne 2, ülken bolıp tabuladı. 7'te 10'nci esepteli biz 2 örnekte salıstırımız kajet, en aldımen sol jaqtağı örnekte türlendirip yazıp alayık. 13'ün 0 derecesi degeniniz 1'ge teng. 1'de kanday sanı köbeysek de sol sanının özü çıkatın jaqsı bilesizler, sol sebepte 13'ün 0 derecesini elemeuge de boladı. Al endi 3'ün minus 3'üncü derecesi deyip oturganımız, ol 1 bölüngen 3'ün 3'üncü derecesi bölüngen 2'nin 3'üncü derecesi deyip oturganımız 8'ge teng. Olay bolsa, jäne de oñ jaqtağı örnekti karaytın bolsaq, 10'ın kvadratı deyip oturganımız 100'ge teng. Al 5'ün minus 2'nci derecesini biz 1 bölünge 5'nin kvadratı, yani 1 bölünge 25 deyip yazıp alamız. Bölünge 2'nin 3'nci derecesi 8'ge teng. Mına jerde 1 bölünge 27'ni beredi. Bölü 8. Mına jerde 100 ben 25'i kısartıp beretin bolsaq, jerde 4 kaladı. Ekinci jagımızda 4 bölünge 8 degen örnek kaladı. Bu jerde arine bizde oñ jagımız ülken boladı. Ülkeni 4 27'den 1'den ülken. Al endi 7'te 11'nci jattıguunun birinci esebini misal retinde karastırayık. Mındağı berilgen örnekte derece türünde jazıp, mänin tabuumuz kajet. Yani mına bir örnekte derece türünde jazıp alıp, onun mänderin koyup, jalpı kança şıgatını tabuup alıumuz kajet. 125 deyip oturganımız 5'tin kubu. Endi jaqşan aşatın bolsaq, 5'tin jaqşan sırtına minus 2'nci derecesi. Onu aşıp jazıp alamız. A'nın minus 3'nci derecesi köbeytken, A'nın minus 2'nci derecesi, A'nın 6'nci derecesini beredi. Al B'nin 3-cü dərəcəsi köbeytken B'nin minus 2-ci dərəcəsi B'nin minus 6-cı dərəcəsini beredi. Köbeytirilgen A'nın minus 2-ci dərəcəsi köbeytken B'nin 4-cü dərəcəsi. Teng boladı. Mına jerde dərəcə körsekiçleri qosuladı. Yani 5'tin 3 qosulgan minus 2-ci dərəcəsi. Ökken negizderi birde örnekleri köbeytken kelse dərəcə körsekiçlerin qosatınızı jaqsı bilesizler. Köbeytirilgen A'nın 6-cı dərəcəsi A'nın minus 2-ci dərəcəsine köbeytilip tur. Demek bu jerde de derece körsekiçleri qosuladı. B'nin minus 6-cı derecesi B'nin 4-cü derecesine köbeytilip tur. Bunun da derece körsekiçlerin qosu arqalı jazıp alamız. Olay bolsa teng boladı. Jaqşan aşatın bolsaq 3 azaytu 2 bolup qaladı mına jerde. Sonda 5'tin 1-ci derecesi qaladı. 5'tin 1-ci derecesi 5'tin özüne teng. Ekinci A'nın 6 plus jaqşan ichine minus 2-ci derecesi. Jaqşan aşatın bolsaq 6 minus 2 bolup qaladı. Sonda A'nın kvadratı. Және де 3-ші өрнек минус 6 плюс 4 дегеніміз бұның минус 2-ші дәрежесін береді. Ал енді
Орнына сан мәндерін қойып жазатын болсақ, ең алдымен 5-тің өзін жазып аламыз. 0,2 деп отырғанымыз 1-ді 5-ке бөлгенде шығатын сан. Демек 0,2-нің орнына 1 бөлінген 5-ті қоя аламыз. Және квадраты бар бізде ада. Демек квадратын жазамыз. Көбейтілген. Бұның минус 2-ші дәрежесін біз 1 бөлінген бұның квадраты деп жазуға болады. Немесе 0,5 деп отырғанымызды біз 2-ден 1 деп жазатын болсақ, 2'den 1'den minus 2'nci derecesi deyip yazamız. Al bu yerde 5'te kvadrat da etkin olsak 25'e tek boğadı. Yani 5 ben 25 kısarıp 1 bölüngen 5 kaladı. Demek 1 bölüngen 5'ten özü kaldı. Köbetirgen. Bu yerde minus derecelerin kutulu için bölçektiğin alım ve bölümünün oranını alıştırıp gereken sizler jaksı bilestir. 2'nci derecesi boğadı. 2'nin 2'nci derecesi 4'ke tek, 1'nin 2'nci derecesi 1'nin özüne tek. 4'te 1'ge bölsek 4'ten özü çıkadı. Demek cevabımız 5'ten 4 деген мәнге ие болады. Немесе 0,18.